Жыл сайын университетке колледжге түсе алмаған 21 мың түлектің жартысы ауылына қайтады. Ал қалған жартысының көбісі қалада қалып қояды. Сосын келесі жылы тағы да оқуға түсуге талпынып көреді. Ал енді сол оқуға түсіп, университеттің дипломын алғаннан кейін қалада жұмыссыз қалатындар көп. Сол түлектер таңдаған мамандығы бойынша жұмыс таппай, ұзақ сабылады, ақыры тау шағылады, сөйтіп, уақытша жұмысты таңдауға мәжбүр болады. Я, оқу бітірген түлектердің тең жартысы қаланы таңдайды. Ауылға тіпті барғысы да жоқ. Оның себебі не? Мәселен, дипломмен ауылға бағдарламасымен барса, тұрақты жұмыспен баспана беріледі. Десе де мұны қанаға тұтпайтындар бар. Ал ауыл болса, білікті мамандарға зәру. Мысалы, қазіргі уақытта қарапайым мұғалім, дәрігер секілді ең қажетті мамандар әлі де жетіспейді. Я, дәл осы тақырыпты біз бекерден бекер айтып, мәселе ретіне қозғап отырған жоқпыз. Дипломмен ауылға бағдарламасы туралы студиямызға арнайы келген мейманмен сұхбат жүргіземіз. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Рахмет, әріптестер, қымбатты телекөрермендер. Я, әріптестерім айтқанда біздің студиямызға мейманымыз келіп жайғасты. Толығырақ таныстырып өтсем, Ыбырай Алтынсарин атындағы Ұлттық ғылым академиясының орта білім беру орталығының директоры Манара Адамова ханым бүгін бізбен бірге осы бір өзекті тақырыпты бірге талқылаймыз. Қош келдіңіз тағы да. Енді күні кеше президентіміз өз жолдауында көп деген маңызды мәселелерге тоқталды. Оның ішіндегі өзінің өзектілігі жоғарысы, ешқашан өзектілігі жоймайтын тақырып осы дипломмен ауылға жастарды тарту, яғни осы дипломмен ауылға бағдарламасы. Негізі бұл бағдарлама биылғы жолдауға дейін де, жалпы бүгінгі күнге дейін де болды ғой, оған қаржы да бөлінді, жұмыстар да атқарылды. Бүгінгі таңдағы көрсеткіш қандай? Біздің ауылды жерлерде, сізді енді мұғалімдерге қатысты айта аласыз, басқа мамандықтар емес, сондықтан тікелей мұғалімдерге қатысты сауал қояйын. Қандай пәндердің мұғалімдері сонымен әлі де жетіспейді, неліктен жетіспейді, неліктен ауылға барғысы келмейді? Енді бұл жерде мәселе өте үлкен, күрделі. Бұл жерде тек қана ауыл мектебінде ғана маман жетіспейді деп айтуға болмайды. Осы жерде, мысалға, Астана қаласының өзінде де, мысалы, қаншама мектептерде бізде мұғалімдер жетіспейді. Көбінесе бізде бітірген жастарымыз тек қана ауыл мектебінде емес, қала мектебінде барғылары жоқ. Көбінесе жаңағы жалақысы көп, айлығы көп, саланы таңдайды, немесе мамандығын ауыстырады. Сондықтан да бұл жерде оларға қолдау қажет шығар. Ал ауыл мектебіне қатысты айтатын болсақ, ауыл мектебінде бүгінгі күнге мысалға 1610 маман жетіспейді. Бұл цифрды салыстыратын болсақ, осыдан 5 жыл бұрын ауыл мектептерінде, мысал үшін, 450 ғана маман әртүрлі пәндерден жетіспейтін болатын болса, ал былтыр 2000 ауылдағы, мысал үшін, шағын жинақты мектептердің өзінде, олар біздің жалпы орта білім беру мектептерінің 41% құрайды, сол жерде 2450 маман жетіспеген. Ал биылғы көрсеткішке қарайтын болсақ, ол... Одан бірнеше есе өскенін өздеріңіз көріп отырсыздар. Яғни сонда жыл өткен сайын біздің көрсеткіштерге сүйенетін болса, ол мұғалім жетіспеуі одан сайын артып келе жатыр. Енді дипломмен ауылға бағдарламасына қатысты айтатын болсақ, егер де 2016 жылы, мысалға 2894 маман дипломмен ауылға бағдарламасымен барлық мектептерге, ауыл елді мекендерге жіберілген болатын болса, ол көрсеткіш 3269-ға дейін өсті соңғы 3 жылдың ішінде. Бірақ қараңызшы, бізде республика бойынша жалпы 7014 мектеп бар бүгінгі күні. Ол мектептердің ішінде 68% ауыл мектептері, ауылдық елді мекендерде орналасқан. Енді соған қатысты қара айтатын болсақ, сонда біздің осы дипломмен ауылға бағдарламасымен жіберіп отырған жаңағы 3000 маманымыз бір мектепке біреуден де келмейді. Көріп отырсыз ба? Сонда қаншалықты бұл бағдарламаның жаңағы әлі де барлық осы жеткілікті мамандарменен жеткілікті қамту үшін арғара оны қаржыландыру керек екендігін, бұл бағдарламаны қолдау керек екендігін көрсетеді. Енді қаржыландыру туралы сөзіңіз аузыңызда, Манара ханым. Келер жылдан бастап дипломмен ауылға бағдарламасына бөлінетін қаржыны 20 миллиардқа дейін жеткізуді табыстады ел президенті. Енді бұл дүниеден кейін менің ойымша көп деген проблемалар шешілу керек. Мысалы, бүгінгі таңда анығын айтатын болсақ, не себепті біздің
ауылға барғысы келмейді жастар. Үй берлет. Үй берлесе егер. Үй берлет, ол жерде газ жоқ, жаңағы от жағат, жол жаман, инфраструктура дейміз, я, байланыс нашар, сондай-сондай жанама факторлардың барлығы әсер етіп, таңдау тұрған кезде, әрине таразда ол қалан таңдайды. Жалақы бәрібір бірдей, мәртебе бәрібір бірдей деп. Сол дүниені арттыру үшін кешенді түрде не жасау керек деп ойлайсыз? Бұл жерде өте күрделі мәселе бұл. Мысалға бізде дипломмен ауылға бағдарламасымен жастар келген күннің өзінде де әлі де олар ол жерде толық баспанамен қамтылмай отыр. Сондықтан да жергілікті жерде бұған жаңағы әкімдіктің тарапынан, жергілікті жаңағы билік өкілдерінің тарапынан, содан кейін жоғарғы оқу орындарының тарапынан бірлескен бір кешенді жаңағы жоспар жасалып, сол шараға қол қойылу керек сияқты, соның негізінде. Қарап отыратын болсақ, мәліметтерге бұрын жоғарғы оқу орнына жаңағы жергілікті жерлерден тапсырыс беріліп, оқу бітіргеннен кейін 2 жылға жаңағы баяғыда он отработка деп айтатын еді, яғни 2 жылға ауылдық жерлерге жіберетін міндетті түрде. Сондай сияқты ол жалғыз дипломмен ауылға емес, қосымша сондай шараларды да қолға алу керек сияқты. Дипломмен ауылға бағдарламасын алатын болсақ, енді ол осыған дейін мысалға 2016 жылдан 18 жылға дейін 8 миллиардтан 11 миллиардқа дейін қаржы бөлінсе, ол қазір енді 20 миллиардқа дейін артатын болса, оны ол мен де қамтығанда да осы қаншалықты біз оны қамтимыз қажеттілігімізді. Өйткені қазір көріп отырсыздар, дипломмен ауылға бағдарламасы мен қазір жіберген мамандарымыздың өзі бүгінге дейін бір мектепке біреуден де келмейді екен. Олардың саны 3000-нан артқан күннің өзінде де. Ал бізде ауылдық елді мекендерде жаңа айтып отырым, бүгінгі күнге дейін мысалға ауылдық шағын жинақты мектептердің өзінде мысалы 88 бастаушы маманы жетіспейді. 49 химия пәнінің мұғалімі, 51 мысалға физика пәнінің мұғалімі деген сияқты, сол цифрларды қоса беретін болсаңыз, сонда бұл мәліметтің өзі қаншалықты жаңағы маман қажеттілігі өзекті екенін, қаншалықты оның жаңағы қазір кезде тапшы екенін көрсетеді. Қала мектептерінің өзінде де көбінесе бастауыш сынып мұғалімдері жетіспейді мысалға. Орыс мектептеріндегі мұғалімдер жетіспейді. Жалпы дипломмен ауылға баратын ұстаздарды былай қойғанда, ел аумағында, ел ішінде осы ұстаздықты таңдап жатқан, осы бағытты таңдап жатқан жандарға жетіспеушілік бар деп отырсыз ғой, ұстаздарға түсінікті болды. Негізінде енді сонда да біз мамандардың диплом алғаннан кейін ауылға барып қызмет еткенін қалап отырмыз, жағдай жасап отырмыз. Осы сұхбатқа дайындық барысында жақсы бір дүниені айтып қалып едіңіз. Мысалы, ауылды жерлерде жаңағы үй берілсе, пәтер берілсе, ол пәтерді жұмысқа келгенде, мысалы, бірден бір дүние ғой, енді қалада өзінің алатын жалақысы да өлшеулі, оны пәтерге төлейме, әлде отбасына жұмсайма, пәтер берілсе, ол жаңағы белгілі уақытта, егер жұмыстан кететін болса қайтадан, қалаға көшетін болса қайтарылып, сондай бір әдемі шарттарын келтіреміз. Ондай бастамалар да бар, бірақ қазір олар өте аз ондай бастамалар. Кейбір ауылдық елді мекендерде жаңағы кешенді бағдарламаның негізінде жаңағы жас мамандарға арналып тұрғын үйлер салу. Ондай бастамалар анық ұстаздарға арналып. Ондай бастамалар бар, бірақ та бұл өте аз. Сол жаңағы жаппай барлық жерде сол мәселе қолға алынса, келген кезде жас мамандар ол жерде тұрып, егер де ол жерден кетіп қалатын болса, қайтадан ол келесі келетін мамандарға қалдырылатын болса, сондай бір шаралар қолға алынса деп. Ал жалпы қазіргі кезде бізде білім саласында жаңартылған білім беру мазмұнының енгізілуімен бірге қатар алып қарастыратын болсақ, мысалға жас мамандардың келгені бізге өте қажет, себебі қазіргі жастардың энтузиазмы, олардың креативтілігі, олардың қазіргі осы сұраныстың өзі бүгінгі жаңағы қоғамдағы мынау тез өзгеретін қоғамға олардың бейімделуі, олардың баламен бірдей жаңағы өздері қоса дамып, оларды ертең жетелеуі, ол бірден бір бізге таптырмас және өзекті қажет нәрсе. Сондықтан да бізде қазір енді жастардың ол мектепке келуі, ауылдық елді мекендерге бару біз үшін аса қажет. Сондықтан да біз бұл бағдарламаны қолдаймыз және өзіміздің тарапынан оқу әдістемелік жағынан біз қамтамасыз етеміз. Сондықтан да бұл тараптан біз өзіміздің қолымыздан келгенін бәрін жасаймыз. Сондықтан да енді алдағы уақытта осы 20 миллиард қаржы ертең бөлінген уақытта ауылға келетін мамандарды біз асыға күтеміз. Енді ауыл мектептері мен қала мектептеріндегі білім деңгейін әрине салыстыруға келмес. Себебі енді жасыратын жоқ қой мысалы, ол қаладағы
сұраныс та бөлек, жағдай да бөлек, тіпті ауылды жерлерде кейде мұғалімнен бөлек оқулықта жетіспей жатады. Сол дүние қадағалана ма? Қалай теңестіруге болады? Қалай жақындатуға болады? Бұл мәселенің жаңағы өзектілігі, енді жаңа өзіңіз бір шетін айтып кеттіңіз, жаңа инфрақұрылым деп жалпы. Екінші мәселе жаңағы қазір бізде цифрландыру бағдарламасына байланысты жалпы ауыл мектептерінің барлығы біз 68%-ға дейін қазіргі күнде кең жолақты интернетпен қамтылған деп айтамыз. Дегенмен де оның сапасы деген екінші мәселе бар. Сондықтан да жаңағы ол енді бізде жаңағы білім саласын қамтамасыз етумен айналысатын адамдарға қатысты сұрақ емес шығар. Дегенмен де осы мәселеге көңіл бөліп, осы жағынан оларды жеткілікті қамтамасыз еткен уақытта олардың жаңағы барлық ресурстарға қол жетімділігі қамтамасыз етілетін еді. Өйткені қазір оқулық жетпегенде қаншама электронды оқулықтар бар, электронды ресурстар бар, мұғалім қосымша пайдаланатын. Сондықтан да солардың бәріне қол жетімділік қамтамасыз етілетін еді. Екінші жағынан бүгінде де қазір интернет ресурстарға қол жетімділік болмаған күннің өзінде де Білімленд компаниясымен мысалы үшін ауыл мектептері үшін жаңағы офлайн түріндегі ресурстар дайындалып таратылып жатыр. Оны жаңағы олар апробациядан өткізді. Солтүстік Қазақстан облысының жаңағы үш өңірдің мектептерінде содан кейін нәтиже жақсы, оны пайдаланғанда жаңағы оқулыққа қосымша балаларға басқа жаңағы интернеттен алынатын ақпараттарға қосымша жаңағы электронды оқулықтарға мультимедиалық кабинет болғанда ол мынандай планшет сияқты жасалған нәрсе, оның ішіне барлық осы оқу бағдарламасына сәйкес қажетті ресурстардың бәрі толықтырылып берілген. Яғни мұғалімде де болады ол жаңағы планшет, и балада да болады, екеуі де ол жаңағы ешқандай кедергісіз оны интернетке тәуелсіз жаңа интернет желісіне тәуелсіз онсы да офлайн түрде пайдалана алады қажет уақытта. Бұл да бір көмек. Содан кейін тағы екінші айтатын мәселе қосымша білім беру ұйымдары ауылдық жерлерде ол желісі аз болғандықтан жаңағы басқа мысал үшін қосымша басқа тілдерді қамту, не болмаса үйірмелерге қатысу, не болмаса олимпиадаларға қосымша дайындалуға балаларға мүмкіндік болмауы мүмкін. Дегенмен де енді қазір жаңағы интернет желісімен қамтылған уақытта мұғалімменен бірге ол жаңағы онлайн режимінде де басқа уақытта да жаңағы дистанционно бұл жұмыстардың бәрін жүргізе алатын еді. Сондықтан да кішкене әлеуметтік оқшауланған ауыл мектептері үшін бұл бірінші бір өзекті қажеттілік деп ойлаймын. Оны жаңағы кішкене қала мектебінің деңгейлеріне жақындастыруға бір қадам болса да көмек болатын нәрсе осы біріншіден. Екіншіден жаңағы біздің педагог кадрларымыздың сапасы. Педагогтардың жаңағы олардың құзыреттілігіне, олардың жаңағы қаншалықты өздерінің дәрежесінің білімдер деңгейінің жаңағы жеткіліктігіне байланысты ол қала баласы бола ма, ол ауыл баласы бола ма, ол жаңағы баланы тәрбиелеп шығарады деп ойлаймын. Өйткені бізде ауыл мектептерінен де шығып жатқан озық шетелде оқитын не болмаса білім алып келіп еліне өзінің жаңағы елдің азаматтық үлесін қосып жатқан балалар аз емес. Бүгінгі министрларымызбен бүгінгі барлығы ауыл мектебінен шыққан. Ауыл мектебінен шыққан чемпиондарымыз да, әр саладан шығып жатқан ғалымдарымыз да, ақын жазушыларымыз да сол алтын бесік ауылдан шыққан жандар. Ауылдың әлеуетін көтеріп дипломмен мамандарды ауылға тарту біздің еліміздегі өзекті мәселелердің бірі болып отыр. Енді сіздердің мойындарыңызда алдағы уақытта жақсы, жағымды жаңалықтар мен жағымды көрсеткіштер мен ең бастысы өзіңізді осы студияда күтем. Көп-көп рахмет бүгін таңғы уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін. Қымбатты көрермен қауым, иә, сұхбат барысында бұл проблеманың қаншалықты өзекті екенін өздеріңіз де байқап отырсыздар. Сондықтан менің замандастарым жас мамандар көріп отырса, шыққан ауылыңыздың көркеюіне өз үлесіңізді қосыңыз. Ыбырай Алтынсарин атындағы Ұлттық Білім Академиясының орта білім беру орталығының директоры Манара Адамова бүгін біздің студиямызда болды. Рахмет. Рахмет сізге.